қазіргі жағдай шынымен де белгілі бір отбасы ғана емес, бір әулетке ғана емес, бүкіл қазақ еліне, бүкіл Қазақстан жұртына, тіпті Қазақстан жұртына ғана емес, жалпы адамзатқа үлкен қауіп төндіріп, аза тұтатын жағдайға алып келіп жатыр. Әлбетте, кейде қайғыны бөлсе, азаят деп жатамыз, қуанышты бөлсе, көбейет деп жатамыз. Енді қайғы мен қуаныш қазір бір таразға салған болсақ, бір қайғысы басым уақыт өмір сүріп жатырмыз. Аза тұту сол бір барлығымыздың, барлық адамның, бір адамның баласы екендігін білдіріп, осы қазақстандықтардың басына түскен қайғыны бір күн болса да бірге көтерісуге арнайы белгіленіп отыр деп ойлаймын өзім. Көріп отырсыз ба, мына індет деген өзі бай кедей деп, жас кәрі деп таңдап отырған жоқ. Кімнің дәм тұзы таусылып жатыр, қай сағатта тоқтап жатыр, сол сағатта алып кетіп жатыр. Ендеше біз осы күні барлық қазақстандықтар үшін көңіл айтып, қазақстандықтар үшін бүгін бір іштей өзге дұға тілеп, Алладан жәрдем сұрап, өткендерге кешірім сұрап, тірілердің Алладағы тірлігіне Алланың берекесі болса екен деп дұға жасаймыз. Салихты қарасаңыз, әрбір ғасырдың алғашқы жарты жылдығында кәдімгідей үлкен апаттар келіп отырған ғой. Оба, сүзек, шешек аурулар, саяси әлеммен қарайтын болсақ, кешегі 30-шы жылдағы ашаршылық бұдан да артық болмаса кем болған жоқ. Сондай қиындықты бастан өткерген, сондай ауыртпалыққа төзіп, сынып кетпей, сабырлықпен, бірлікпен, бір-біріне деген мейірім шапағатпен өткен қазақ осы жолда біріне бірі алауыздықпен, араздықпен емес, жанашырлықпен қолдап қорғап, бөлінгені бөрі жетті дейді ғой. Дәл осы уақыт біздің бөлінетін емес, бір болатын уақытымыз. Алла бірлігімізді, жарасымды тірлігіміздің жемісін осы індеттен құтылып, шуақты, қуатты күнге жетуге нәсіп етсін.